Енді жеңілдетілген автонесие бағдарламасына қомақты қаражат бөлінбейді. Яғни банктер үлестірілген 100 миллиард теңге ғана айналымда болады. Сәйкесінше қайтарылған қарыз есебінен көлік алуға ниетті кісілерге кредит беріліп тұрады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаевтың айтуынша, кезекте тұрған қазақстандықтар көліктерін міндет түрде алады. Өйткені қазір ішкі өнім көлемі артып келеді, деді министр. Мәселен, биыл өндірілген көлік санын 110 мыңға жеткізу жоспарланған, ал алдағы жылдары бұл көрсеткіш кемі 30%-ға өсіп отырады. Демек, көлік бәріне жетеді деген сөз. Ал бірақ енді мынау банктер қазір шешім алды, кішкене жинап алып, сосын бір жарым кредитті береміз деді. Мен ойым олар өздері біледі ғой енді, олардың бизнес процесстері. Бірақ менің ойым бойынша күнделік келіп отырған ақшаны сол жерден күнделік беріп отыру керек та.